Дүниежүзілік көшпенділер ойындарындағы бәйгеге шабатын арғымақтар белгілі болды. Жеңімпаздар Алматыда өткен бәйгеде қала кубогінде анықталған. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарына іріктеудің екінші кезеңі болды. Осы ат жарыс аясында Астанада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарындағы құнан бәйге, топ бәйге, жорға жарыс және аламан бәйгеге үздік жылқылар іріктеп алынған. Айта кетейік, 8 мен 13-ші қыркүйекте Астана қаласында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары өтеді. Іс-шараға 89 елден 2000-нан астам спортшы қатысады деп жоспарлануда.